енді мына жерде бір нәрсені түсіндіре кетейін жын деген не және шайтан деген не шайтан деген нәрсені түсініп алайықшы жын деген ол адамзат сияқты бір тіршілік иесі сондай бір әлем екенін білдік ал шайтан деген ол белгілі бір тіршілік иесі емес шайтан деген бір зат емес бір нәрсе емес ол ол шайтан деген сөздің мағынасы ол азғырушы деген сөз жын да азғыра алады және адам да азғыра алады аллах тағала құранда білесіздер құранның жүз он төртінші сүре сүресі ең соңғы сүресі нас сүресі биллахи ражим сүресіаса ғамқор еше мейірімді аллахтың алтынмен бастаймын аллах тағала құранда пайғамбарымызға айтады қуль айт ей мұхаммед айт ауду адамдардың раббысынан пана тілеймін деп айт дейді адамдардың патшасынан пана тілеймін деп айт адамдардың тәңірінен құдайынан пана тілеймін деп айт дейді яғни үш рет сыйын дейді үш рет сыйын, пана сұра дейді уду пана тілеймін би рабби мәлики адамдардың рабысынан адамдардың патшасынан адамдардың тәңіріне деп үш рет аллаға сыйын дейді үш рет сыйын дейді неден уәсуаси ханнас ханнас деген шайтанның аты сондай бір уәсуас қалатын азғыратын ханнастың кесірінен үш рет аллаға сиын дейді ол ханнас деген шайтан не істейді сонда азғырған кезде адамдардың көкірегіне көкейіне жаман ой салып азғырады дейді енді енді шайтан жын деген нәрсе ол тек қана жыннан ғана болмайды екен жаңағы азғыратын адамның көкейіне жаман ой салып сені жамандыққа шақырып күнәға итермелеп арақ ішсеңші жаңағы зина жасасаңшы өтірік айтсаңшы деген сияқты күнәнің түрі көп қой сол жаман жолға уас уас қылып жаман ой салып азғыратын шайтан деген нәрсе ол тек қана жыннан ғана тұрмайды екен минал жиннати ол жыннан да болады және адамдардан да болады дейді яғни жынға біз шайтан деп да айтсақ болады яғни жын ол шайтан яғни азғырушы деп жын азғырады және адамдарды азғырады яғни кейбір адамдарға ол шайтан деп да айтсақ болады яғни достың ең жақсысы жаңағы алланы еске түсіретін жақсылыққа шақыратын дос дейміз ғой ал жамандыққа шақыратын дос ол шайтан болады екен ғой яғни ә, алла сақтасын жаңағы арақшып қайтайық клубқа барайық иә ұрлық істейік алла сақтасын зина жасайық жүр қызыға барайық деп жаңағы жаман күнәға қарай шақыратын адам ол шайтан болады ол азғырушы болады сондықтан жаңағы жын деген не шайтан деген не осыны түсініп алуымыз керек екен